Кеш жарқын баты телекөрермен эфирде өңіріміздің дарынды әрі жалынды жастармен жарқын жүздесу жасайтын жастар бағдарламасы. Оның жүргізушісі мен Гүлсезім Әбдіжәлел және шығармашылық техникалық топ мүшелері. Ендеше қымбатты көрермен студиямыздың бүгінгі қонақтарымен таныс болыңыздар. Ақтөбе гуманитарлық колледжінің мәдениет және саз бөлімінің бірінші курс студенттері Альмира Келербаева және Алтынбек Бекболат. Студиямызға қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Керемет. Я бүгінгі қонақжай студиямызда сіздерді көргенімізге шын жүректен қуаныштымыз. Я енді сіздер сияқты өнерпаз дарынды студенттермен алдағы 30 минутымызды бірге өткізетін боламыз. Ендесе сұхбатымызды бастасақ. Жалпы ең алдымен өздеріңізбен толықтай танысып өтейік. Қай жылы, қай өңірде дүниеге келдіңіздер? Менің аты жөнім Келербаева Альмира. Мен қазіргі таңда Ақтөбе гуманитарлық колледжінің мәдениет және саз бөлімінің бірінші курс студентімін. 2006 жылы Ақтөбе облысы Алға қаласында дүниеге келдім. Менің есімім Бекболат Алтынбек, Ақтөбе гуманитарлық колледжінің мәдениет және саз бөлімінің бірінші курс студентімін. Ақтөбе қаласында 2005 жылы дүниеге келген. Енді жалпы мына өнер саласында жүрсіздер қазіргі таңда. Жалпы бала кезден осы өнер жолына түсуді армандадыңыздар ма? Басында арман болған жоқ. Уақыт өте келе анам музыка мектебіне бергеннен кейін ортаңғы сыныптарда қызығушылық жайлап көбейе бастады. Содан бері қазіргі таңда арманым. Ал сізде? Ондай болған жоқ. Басында жайлап музыканы түсінгеннен кейін қызығушылығым артқаннан кейін болады. Жаймен-жаймен өнерге келдіңіз, яғни. Өнердің бұл ерте кеші жоқ, ең бастысы адамда антамен талант болса болғаны. Жалпы осы Ақтөбе гуманитарлық колледжінің мәдениет және саз бөлімінде қазіргі таңда білім алып жатырсыздар, бірінші курс студенттері. Жалпы оқуға қалай түстіңіздер? Осы туралы айтып өтсеңіздер. 9 сыныпты бітірер кезде осы Ақтөбе гуманитарлық колледжінің инстаграмынан 9 және 11 түсетін мамандықтарды қарадық. Сол кезде өзімізге 9 сыныптан кейінгі ұйымдастырушы мамандығы қызық болды. Және шілденің 27 күні тыңдалым болды осы мамандыққа, сол тыңдалымға бардық. 27 шілде, айтып кеткенде 27 шілдеде емтихан болатын болды. Емтихан 2 турдан тұрды. 1 тур өз өнерлерімізді көрсету, 2 тур қабілетімізді тексерді. Сөйтіп, емтихан жақсы тапсырып, оқуға түстік. Жалпы бұл осы шығармашылық мамандығына оқуға түсу үшін, жалпы қай жерде де шығармашылық емтихан тапсырады, және ол екі кезеңнен тұрады. Жалпы осы екі кезеңнен сүрінбей өткен абитуриенттер ғана осы оқуға түсуге мүмкіндік алады. Сіздер қазіргі таңда арнайы мемлекеттік грант оқып жатырсыздар. Шын жүректен қуаныштымыз сіздер үшін. Енді осы өнер туралы айтып жатырмыз. Қазіргі таңда осы оқуға түскеннен кейін сіздерде енді көптеген аспаптарда ойнауды үйретеді. Жалпы осы оқу барысы туралы айтсаңыздар, қандай сабақтар өтеді, қандай аспапта ойнауды үйреніп жатырсыздар? Қазір біз 9 сыныптан келгесін 10-11 сыныптың бағдарламасын өтіп жатырмыз. Осы қаңтар айынан бастап негізгі аспап қосылды. Менің негізгі аспабым домбыра, алтынбектікі бас домбыра. Және біздің осы сәтті пайдаланып, біз мәдениет және саз бөлімінің бөлім меңгерушісі Шумакова Шолпан Ахметовнаға алғысымызды білдіргіміз келеді. Және де негізгі аспаптан беретін менің жетекшім Индира Жалғасымнаға алғыс айтқым келеді. Мен өзім бас домбырадан беретін жетекшім Амангелді Нұрайыловке алғыс айтамын. Жалпы мына өздеріңізге тиесілі негізгі меңгеретін аспаптың түрін айтып кетіп жатырсыздар. Сіздікі домбыра және бас домбыра деп жатырмыз. Бұның қандай айырмашылықтары бар жалпы? Сол туралы айтып өтсеңіздер. Көлемі жағынан бас домбыра үлкен. Бас домбыра 3 шекті, домбыра 2 шекті. Көлемі жағынан да айырмашылық бар. Бас домбыра... Яғни көлемі жағынан, тартылу жағынан біршама айырмашылықтар бар. Енді жалпы біз бұл Ақтөбе гуманитарлық колледжінің студенттерімен жақсы таныспыз. Өте өнерлі, жан жақты студенттер ол жақта білім алады. Бұл жақта тек қана домбыра пәні ме, сол домбыра пәні меңгерет деген қағида жоқ. Студенттер кез келген салада жан жақты болады. Мұғалімдер де халықаралық, республикалық, облыстық байқауларға сіздерді жіберіп, өнерлеріңізді шыңдайды деп айтуға болады. Сонымен қоса түрлі театрдың да бар екенін білеміз. Және көптеген
осы үйірмелерге қатысып, мына қоғамдық көптеген іс-шараларға қатысатындарыңыз бізге мәлім. Енді осы туралы айтып өтсеңіздер, осы оқуға түскелі домбыра, осы сабақтан бөлек қандай үйірмелерге қатысып, қандай қоғамдық іс-шараларға атсалысып жүрсіздер? Осы Ақтөбе гуманитарлық колледжіне түскелі негізгі аспаптан бөлек, негізі біз вокалмен, хор, оркестр ансамбль мүшесіндеміз. Түрлі іс-шаралар болады, жа айтып кеттіңіз ғой, облыстық республикалық жарыстарға барып келдік. Осы жақында 5-ші республикалық жарыс, Дарабоз атты жарыс болды. Насқоңыр ансамблімен гран-при жүлдесін иегері болдық. Және де шараларын көбісіне сол қатысамыз. Е, Алтынбек? Мен колледжге түскеннен кейін мұрагер деген еріктілер тобына қосылдым. Мүшесімін қазір. Солармен бірге жұмыс істейміз. Көптеген шараларды іске асырамыз. Иә, жаңа мына Алтынбек айтып өткендей, көптеген осындай бір қоғамға пайдасын тигізер, қайырымдылықпен айналысып, түрлі концерттік бағдарламаларды ұйымдастыратын осындай үйірмелер, осындай бір студиялардың, тіпті студенттердің жаңа өмірінің қызықты өтуіне де ол зор үлесін қосады деп айтуға болады, иә? Өте керемет. Енді жаңа Альмира өз сөзінде жетістіктерді тізіп бастап айтып өтті. Енді осыны аяғына дейін аяқтасақ, оқуға түспес бұрын да мектеп кезінен бері осы түрлі байқауларға қатысқан боларсыздар, жалпы оқуға түскеннен кейінде мүмкіндіктің одан сайын артатыны белгілі. Қандай байқауларда топ жардыңыздар? Сол туралы айтып өтсек. Осыған дейін мен Алға қаласында музыкалық мектепте білім алдым. Ол музыка мектебінде мен хорға, вокалға және домбыра үйірмелеріне қатыстым. Домбырадан жеке бір шама сайыстар ғана болды, атап өтетін аудандық жарыстар, мектеп аралық, облыстық жарыстардан бірінші орындар алдым. Одан біз хор ұжымымен Бурабай қаласындағы жарысқа бардық. Ол жерден тоже гран-при иегері болдық. Ақтөбе қаласында, басқа қалаларда да түрлі жарыстар болды. Және хор ұжымынан беретін жетекшім Бақтиярова Сая апайға алғыс айтамын. Және сол музыкалық мектепте домбыра аспабынан берген Мырзатаева Айгүл апайға алғыс айтам. Е, Алтынбек? Мен өзім кішкентай кезімнен бастап өлең айтамын. Жалпы ең бірінші барған ол жарысым ол мектеп аралық болған. Мектеп аралықтан екінші орын иеленген болатынмын. Одан кейін Мұқағали Мақатаевтың туған күніне орай тағы да жарыс өткен болатын. Оған да қатысып екінші орын иелендім. Тағы да байқауларға қатысып алғыс хат көптеген марапаттарға ие болдым. Альмира, Алтынбек, мына бұл жетістіктеріңіз сіздердің тек қана басы болсын. Алдағы уақытта көптеген толағай табыстар тілейміз. Көптеген қарсыластарды шаңғаптырып, оқ бойы озып, осы өнер додасында тек қана бас жүлдені иеленуге сіздерге тек қана тілекшіміз. Енді осы өнер саласына қанат қаққан кез келген мына өнер адамы, мына өнер қаласы, жастар қаласы деп жатамыз Алматы қаласына, осы Темірбек Жүргенов осы оқу орнына оқуға түсіп, одан сайын өнер жолын одан сайын үлкейтіп, көптеген жетістіктерге жеткісі келеді. Жалпы өздеріңіздің осы армандарыңыз туралы білсек, оқуды тәмамдағаннан кейін қандай жоспарларыңыз бар? Осы үлкен қалаға оқуға түсіп жоспарда бар ма? Жоспарда бар. Жоспарда бар, иә. Алматыға түсу. Иә, Алматы қаласында консерваторияға түсіп, ары қарай осы мамандықты жалғастыру негізі жоспарда бар. Иә, жалпы осы сіздердің армандарыңызға, армандарыңыздың орындалуына осы Ақтөбе гуманитарлық колледжінің қандай да бір септігі болады ма? Осы колледжді тәмамдағаннан кейін қандай мүмкіндіктер болады сіздерде? Негізі бұл колледждің беріп жатқан бағдарламалары өте қызықты. Әрине. Және мектеппен салыстырған кезде колледждің бағдарламасы айырмашылық көп болады. Менің ойымша колледждің әлі берер сабағы көп. Сабағы өте көп болады. Нақты өзіміздің мамандығымыздың жұмыс иесі болуына
мен ойымша колледж әсер етеді. Иә, дұрыс айтасыздар. Бұл Ақтөбе гуманитарлық колледжінің осы мәдениет және саз бөлімінде оқып жатырсыздар. Ол жақта жан-жақты білім алып, тіл аспаптарды меңгеріп жатырсыздар. Хордан да, вокалдан да кенде емессіздер. Бұл сіздер үшін үлкен сабақ болады. Енді Альмира жаңа өз сөзінде айтып өткендей, осы бүгін студиямызға домбырасымен бірге келгенін, ендеше домбырамен күй тартасыз ба, немесе ән айтасыз ба? Күй тартам. Ендеше. Да, енді. Көп-көп рахмет. Я, сіз жаңа өз сөзіңізде айтып өткенде, мектеп кезінен бері осы домбырадан сабақ алғансыз, яғни 5 жылдық оқуды тәмамдадыңыз, я? Я, өте керемет. Енді сіздердің оқумен танысып жатырмыз, мына қандай аспаптарда ойнайсыз, оны да біліп жатырмыз. Енді бұл оқудан бөлек өздеріңіздің бос уақытында, бос уақыттарыңызда немен айналысасыздар? Хоббилеріңіз қандай, сол туралы білсек? Мен өзім бос уақытта спортпен айналысқан жақсы көрем. Иә, қандай спорт түрлері? Күрес, волейбол, футбол. Қызығушылық көп. Үйде бос уақытта жаттығулар жасап, айналысқан жақсы көрем. Иә, яғни шынықсаң шымыр боларсың деген ұран ұстап, спортпен айналысасыз, иә, өте керемет. Ал Альмира? Бос уақытта мен бай мәнерлеп оқуды жақсы көрем. Көркем сөз өнері. Көркем сөз өнерін. Бұлай өзім журналистика мамандығына қызығамын. Бұлай бос уақытында дикторлыққа кішкене-кішкене дауысымды үйретіп, дикторлыққа дайындалып жүрмін. Иә, өнер адамына бұл дауысты қою, өнер өлең оқу деген бұл бір таптырмас дайындық деп айтуға болады. Жалпы көркем сөзбен қашаннан бері, көркем сөзге қашаннан бері қызығушылық танытасыз? 6-шы сыныптан бастап. 6-шы сыныптан бері, өте керемет, Альмира. Енді жаңадан бері жақсы бір сұхбат жүргізіп жатырмыз. Дегенмен сұхбатымызды кішкене кідірте тұрып, бір ойын ойнаса қалай қарайсыздар? Иә. Ол үшін мына жерге шығайық. Иә. Ойын барысымен қазір сіздерді таныстырып өтемін. Ең бірінші енді сізден бастайық, Алтынбек. Келіңіз, мына жаққа тұрыңыз. Мына ұстаңыз. Қымбатты көрермен, біздегі бүгінгі ойын түрі, мына жерге тұрсаңыз болады. Қазір мен арнайы сөздерді Альмираға көрсетемін. Альмира ол сөздерді оқиды. Және Алтынбек, сіз құлаққапты кимес бұрын, бұл сөздермен таныстырып өтейін жалпы. Қандай сөздер болады? Біздің қазақ эстрадасындағы белгілі жарық жұлдыздар, әншілер. Иә, сол сөздерді Альмира сізге айтады. Сіздің құлағыңызда қатты әуен ойнап тұратын болғаннан кейін, ол сөзді Алтынбек өкінішке орай бізде ести алмайды. Дегенмен, артикуляция арқылы, мына ернінен оқу арқылы сіз сөздерді анықтау керексіз, иә? Аха, түсінікті деп ойлаймын. Ендеше,
Неше бастайык. Музыка естіліп тұр, е? Музыка естіліп тұр. Ага. Ендеше бастайық. Альмира. Нені сөз еден бастаймыз? Дасым шығармайды, бір шығармайды айта беремін. Шығарып айта беріңіз дауысыңызды. Қайрат Нұртас. Қайрат Нұртас. Қайтадан? Қайрат Нұртас. Қайрат Нұртас. Нұртас. Дұрыс. Айқын. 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 Дұрыс. Қыдыр әлі. Қыдыр әлі. Қыдыр әлі. Қыдыр әлі. Қыдыр әлі. Дия. Қыдыр әлі. Болманов. Қарақат. Қарақат. Қайрат. Қарақат. Қарақат. Дауысыңыз жай шығарыңыз. Бүгін есілік қалар. Бір күт. Бір күт. Біз алтын бектес тауып жатыр, е? Айша. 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 Дұрыс. Роза Рымбаева. Роза Рымбаева. Айта беріңіз. Мүмкін бір болмаса, бірі сәкес келер. Роза Рымбаева. Қайтан айтшы. Роза Рымбаева. Роза Рымбаева. Әлқоза. Рымбаева. Роза Рымбаева. Керемет, дұрыс. Мақпал Жүнісова. Мақпал Жүнісова. Мақпал Жүнісова. Өте керемет. Керемет, құлаққа шеше берсеңіз болады. Жалпы бізде Алтынбек меншілерінен тез тапқан сияқты, ендеше орын алмастырайық. Сізге әуен барын жағат тестілді ғой, неке, ендеше мұна сөздермен жәліп таныса беріңіз. Құлаққа кигізейік сізге. Музыка естіліп тұр ма? Кішкене біз артқа жыл жиық. Альмираға естіліп қалмасын біздің сөзіміз. Иә, дайынсыз ба? Дайынсыз. Are you? Енді Альмираға біз ескертіп өтейік. Мен ұмытып кеттім. Альмира, ендігі біздегі сізге жасырылатын сөздер. Бұл енді қазақ эстрадасындағы жұлдыздар емес. Аң-құстардың, жан-жануарлардың аты болады, е? Соны есте сақтаңыз. Аю. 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 Дұрыс, аю. Қасқыр. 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 Мысық. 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 Бүркіт. Мысық. Мысық. Дұрыс. Піл. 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 Жаймен айтақ. Бұл сіз енді қиынға түсетін. Сазан. Сазан. Ма? Сазан. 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 Дұрыс. Жарайсың? Қолтыр ауын. Қолтыр ауын. Жаймен айтыңыз, Алтынбек? Қолтыр ауын. Қолтыр ауын. Қолтыр ауын. Кішкене қиынға салып жатқан сияқты. Қолтыр ауын. Қорты. Айта беріңіз, қандай сіз қолтыр ауын сізге ұқсайды? Қолтыр ауын. Қолтыр ауын. Бұл сіз енді оңай. Ит. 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 Түлкі. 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 Түлкі, керемет. Иә. Ой. Аха, болды. Иә. Ойын аяқталды. Кішкене сергідіңіздер деп ойлаймын, иә? Келіңіз отырайық. Сұхбатымызды ендеше ары қарай жалғастырайық. Иә, екеуіңізде жалпы бізде артикуляция арқылы бір-бірлеріңізбен жақсы ойнайдыңыздар. Иә, енді Альмира, Алтынбек, мына сұхбатымызды одан әрі жалғастырайық.
Енді қазіргі таңда осы мәдениет және саз бөлімінде өздеріңіздің құрдастарыңызбен осы өнер саласында таланттарыңызды, дарындарыңызды одан әрі арттырып жатырсыздар. Жалпы болашақта өздеріңіздің қандай армандарыңыз бар осы? Сол туралы айтып өтсеңіздер. Болашақта. Иә, жалпы өнер адамының бұл алға қойған мақсаты, бұл кез келген бір жарыстарды мүмкін жоспарға қойған боларсыздар. Осыған дайындалып, алдағы уақытта өнерімізді паш етіп, өзімді дәлелдегім келеді деген сияқты. Мен басты арманым менің сахнада көріну, әнші ретінде сахнада көріну. Арман мен үшін. Ондай арман. Мен. Әзірге ойламадыңыз ба? Өйтіп ойламаппын. Ойланып сұрар екен негізі. Иә, әрине, армансыз адам қанатсыз құс дейді, иә. Сондықтан кез тіпті бір армандамадым, бұл менің арманым емес, бұл менің мақсатым деп те өз алдыға мақсат қойып, соған жетуге бір жоспар қойып, соған жұмыс жасаған кезде міндетті түрде қай нәрсе болмасын орындалады, иә. Енді қазіргі таңда өздеріңіз бірінші курс студентісіздер. Кеше ғана осы бірінші курсқа түстіңіздер, міне бітіргелі отырсыздар бүгін. Бұйырса, екінші курсқа қадам басасыздар. Енді жалпы өздеріңіздің арттан ерген бауырларыңызға түрлі осы 11-ші сынып бітіргелі отырып, немесе 9-ші сыныптан келгелі отырған осы абитуриенттерге, студенттерге қандай кеңес айтасыздар? Мына екі кезеңдік шығармашылық емтиханға неге дайын болып келу керек? Сол туралы айтып өтсеңіздер. Мен бастысы емтиханға кірген кезде өз-өзіңді ұстау, сабыр сақтау, қобалжымау. Өз-өзіне сенімді болу. Иә, сенімді болып келу. Бірақ ең бастысы мұқият болу керек. Мұқият тыңдау керек, иә. Жалпы жаңа өзіміз айтып кеттік, негізі шығармашылық кезеңде, мына шығармашылық емтиханда екі кезеңнен тұрады. Жалпы студенттерге қандай жағынан мүмкіншілігі зор болатын студенттер? Мүмкін қызыл аттестат, немесе үздік бітіруші, тағы да басқа бір байқаулардың жеңімпазы, осындай студенттерге қандай да бір артықшылықтары болады ма? Артықшылықтары болғанда аттестатпен бітіріп оқуға тапсырған кезде. Мен қызыл аттестатпен тапсырған кезде маған, біз енді қазір теория сабағына өтіп жатырмыз, яғни жаңа ноталарды басқа бағдарламадан бастап өтіп жатырмыз. Маған өзіме оқып келгесін оның барлығы оңай болады. Ешқандай, бірақ қосымша сабақ берген ол ешқандай артық етпейді деп ойлаймын. Әрине. Жаңа сұхбат барысында біз Алтынбектің осы әнге бала кезінен құмар, бала кезінен қызығушылық танытып жүрген осы салаға білеміз, иә. Жалпы өзіңіз өзіңізге кімді үлгі тұтасыз? Негізі кез келген бала кезінен ән айтып жүрген мына әнші балалар өзіне бір қазақ эстрадасындағы бір әншілерді үлгі тұтады, соған еліктейді, шаш үлгісі, киім кию стилі деген сияқты. Сол туралы мен енді білгім келіп отыр. Кімді үлгі тұтасыз өзіңізге? Немесе бала кезде кімді көп тыңдадыңыз? Мен бала кезімде Серік Ибрагимов тыңдадым. Иә, Серік Ибрагимов. Серік Ибрагимов, Қайрат Нұртас, сосын Айқын Төлепбергендер. Сосын иә, көптеген әнші қазақ эстрадасындағы белгілі әншілерді тыңдап өстіңіз, иә. Колледжге келгеннен кейін бір қандай да бір енді прогресс болады ғой кез келген студентте. Осы туралы айтып өтсеңіздер. Иә, қандай нәрсе өзгерді? Өздеріңізге не алып жатырсыздар? Өзімізге не алып жатамыз дегенде, домбырадан негізінде мен көбінесе шығармаларын көпсін білмей келдім музыкалық мектепте, былай үлкен шығармаларды. Колледжге келгелі ансамбль оркестр мүшесі болғалы енді екінші, үшінші, төртінші курстың балдары олар өтіп келгендіктен, олар апай барлығы бірігіп бізге сол күйлерді үйретеді. Сол ансамбль оркестр мүшесі болғалы мен өте-өте үлкен шығармаларды үйреніп бастап жатыр. Иә. Жалпы осы өнер жолына қанат қаққысы келетін, қадам басқысы келетін кез келген жасөспірімдерге өздеріңіз олардың бойында қандай қасиет болу керек деп ойлайсыздар? Неге дайын болу керек? Колледжде ешкім мектептегідей артынан қуып жүрмейді, ең бастысы. Адам өз өзін өзі алып жүру керек. Менің түйгенім сол. Себебі мектепте оқыған кезде бізде мұғалімдеріміз артымызда жүретін болды, ал колледжге келгелі тек өзімізді өзіміз алып жүру керек боламыз. Әрине, бұл да бір есейгеннің бір белгісі деп айтуға болады. Альмира, енді бізге өзің домбырадан бір тағы да бір күй тартып бергің келмей ме?
көп-көп рахмет. Я, құрметті Альмира Алтынбек, бүгін студиямызға келіп, осы жалынды жастар бағдарламасына сырлы сұхбат бергендеріңіз үшін зор алғыс білдіреміз. Ең бастысы, өнерлеріңіз талмасын. Сіздерге толағай табыс, шығармашылық табыс тілейміз. Өнер айдынында тек қана үлкен жетістіктерге жетіп, армандарыңызға қанат қаға беріңіздер. Қымбатты көрермен, осымен жастар бағдарламасы тәмәм. Ал біз бүгінгі бағдарламамызда Алтынбектің әсем әнімен аяқтағымыз келеді. Қабыл алыңыздар. Мама, мені ойлап қам жемеші анам.